Бүгінде адамзат тіршілігін бүкіл әлемді көрмек, яғни ғаламторсыз елестету қиын. Күн сайын дүние жүзі бойынша болып жатқан барлық оқиғалар осы алпау дүние кеңістігінде өз орнын табады. Армысыздар, эфирде Тор және мен Зарина Ахмет. Шілденің 6-шы жылдызында Қазақстан Астана күнін тойлады. Мейрам аясында болған қызықтарды бағдарлама барысынан көресіздер. Ұлттық ойындарды қолдаушылар үшін жақсы жаңалық. Еркебұлан есімді жас дарын иесі мобильді асхату ойынын құрастырып жатыр. Қазақтың ең қадірлі асы Гиннес рекордтар кітабына енді. Астанада салмағы 736,5 келі болатын ұлттық тағам әзірленді. 6 шілдеде еліміз Астана күнін тойлады. Мемлекеттік ресми мейрам қарсаңында елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы республиканың қалыптасуынан бастап бүгінгі жетістіктер жайлы әңгіме тарқатқан еді. Ғаламторға жариялана салысымен бұл видео бір күннің ішінде 7000-нан аса қаралыпты. Как картинка? Руслан Ильич, я предлагаю вам сегодня поговорить о главном. Давай. Мұндай асыл адам басқарған ел ұлы болмағанда кім болады? Елбасына тек мықты денсаулық, ұзақ өмір тілеймін. Меніңше дүние жүзі бойынша бұл кісіден артық халық қамын ойлайтын саясаттанушы жоқ. Аллам тіл көзден аман қылсын сізді аға. Осы орайда назарларыңызға Ақорда тарапынан жарияланған әлеуметтік желілерде көп қаралған суреттер мен бейне көріністерді ұсынамын. Больше бывает даже здесь. Она даже вот такая бывает. Енді президентке хат жолдаудың бұрынғыдай әлегі жоқ. Жақында ғана жасалған Ақорда кезет сайтының жаңа нұсқасы бойынша елбасына смартфон арқылы хат жолдауға болады. Шілденің 3-ші күні президенттің баспасөз қызметі елбасының ресми сайтының жаңарған нұсқасын іске қосты. Оның қазіргі құрылымы қолдануға ыңғайлы әрі қолайлы. Сонымен қатар сайт планшет пен смартфондар арқылы ашылатындай етіп өңделген. Ал бұл өз кезегінде кез келген адамның президентке хат жолдау мүмкіндігін арттырады. Көбінде елбасына амандық, саулық тілегендер көп болатын анық. Елбасының жасаған бағдарламалар аясында сауалдар көп болатын шығар. Президентке хат тетігін қолданушылар көп болатыны анық. Жердің сәні егін, ердің сәні білім деп бекер айтылмаса керек. Білімді де өнерлі жастарын Еркебұлан есімді жігіт өнерін шыңдау мақсатында асығату ойынының мобильді нұсқасын жасап шығарды. Бұл ойын Android, iPhone-ның операциялық жүйесі және Windows Phone сынды тұғырнамаларға арналып жасалған. Бір уақытта екі немесе одан да көп адамдар ойнай алады. Жеңу үшін асық алысқа ұшатындай етіп, дәлдеп тигізу қажет. Ол үшін сізге шут тетігі көмек болады. Ал асықтың ұшу бағытын смартфонды еңкейту арқылы басқарасыз. Ғаламторды пайдаланушылар арасындағы ұлттық ойындарды сүйетіндер авторға ризашылықтарын білдіруде. Бұл ойынды жасау үшін маған үш аптаның көлемінде уақыт қажет болды. Қолым қалт ете қалса кірсе кетемін. Жалпы асық атудың түрлері көп. Болашақта барлығын бір ойынға жинақтамақпын. Әзірше тек негізгі нұсқасы бар. Алдағы уақытта одан әрі жетілдірмекпін. Бұл ойындардың мобильді нұсқасын жасау арқылы жастардың ұлттық ойынға деген сүйіспеншілігін арттырғым келеді. Жарайсың, ұлттық ойындарды өз басым жақсы көрем. Дайын болғанда міндетті түрде жүктеп аламын. Жасап жатқан игі жұмысыңыз тамаша екен. Шығармашылық табыс тілеймін. Ойын үлкен сұранысқа ие болар деген сенімдемін. Осы орайда әлеуметтік желілердің көмегімен асығаты ойынын белсенді түрде насихаттап жүрген азаматпен кездестік. Әр сенбі сайын қаламы ұшқыр журналист, блогер Берік Сұлтан асықпа ұйымдастырып тұрады. Астанада бастау алған бұл игі шара алматылықтар тарапынан да қолдау тапқан. Ойнайын десе кейбіреулерінде асық жоқ. Ойнайын десе қасындағы балалар асыққа қызықпайды, сөйтіп қай жерде қалай ойнау керектігін білмейді. Ауылға барып нағашыларының үйіне немесе өзінің ауылына барғысы келсе, ол жерде де қазір асық жоқ болып кеткен. Сөйтіп
балалар үстіп не істерін білмей жүрген кезде біз осы ойынды шығардық, асық ойынды. Қазір жастар болсын, үлкендер болсын, барлығы келіп ойнап жатыр. Тіпті асық патидің өзінің кубогы бар, арнайы дипломдар бар, грамоталар бар. Бірінші орын алғандарға арнайы сыйлық беріп, солай құштарлығын оятып жатырмыз. Біз де әйтеуір теңізге тамшыдай болса да бір үлесімізді қосайық деп, мына жастар, қазақ жастары Астанада былтыр асық патиді ұйымдастырғанбыз. Әдейі асық пати деп атын атадық, себебі ол ойынға шетелден де келген адамдар ойнап жатты. Ғаламторды бірі игі мақсатта қолданса, өкінішке орай екіншілері теріс пиғылды көздейді. Осы орайда мәжіліс депутаты Жұматай Алиев түрлі діни ағымдардың қадамын қадағалау мақсатында әлеуметтік желілерге тосқауыл қоюды ұсынды. Соңғы кездері қаптап кеткен түрлі діни ағымдардың саясаты мен мақсаты бүгінде қауіп-қатер тудырып отырғаны көпшілікке мәлім. Мұндай ұйымдардың іс-әрекеттері адамдардың санасын улап, теріс бағытқа бұрады. Сондықтан да мұның алдын алу үшін түрлі секталар мен қоғамдық ұйымдарды қадағалау қажет. Сонымен қатар елімізде орналасқан шетелдік оқу орындарында тексерген дұрыс. Бүгінгі күні Facebook, ВКонтакте, Mail.ru сынды көптеген сайттарда лаңкестік сипаттамада парақшалар қаптап жүр. Бұдан өзге, Алиев Қазақстанда да Қытайдағыдай әлеуметтік желілерді бақылап отыратын арнайы бағдарлама жасады осында. Оның айтуынша, мұндай ұйым Еуропа елдерінде де жасақталып, олар ғаламторда теріс пиғылды насихаттайтын парақшаларды жауып тастап жатқан көрінеді. Елорда мерекесіне орай аспаздар әлемдегі ең үлкен бешбармақ әзірлеп, Гиннестің рекордтар кітабына енді. Ал енді олардың ерлігін бірге тамашалайық. Қазақтың ұлттық тағамы тайқазан деп аталатын шара аясында әзірленді. Дайын бешбармақтың жалпы салмағы 736,5 келіні құрап, ресми түрде Гиннестің рекордтар кітабына енгізілді. Аспаздар құрамасы 25 адамнан тұрды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, әлемдегі ең үлкен бешбармақты даярлау үшін жұмсалған азық-түлік өнімдері де аз болмаған сыңайлы. Лондоннан келген Гиннестің рекордтар кітабы кітап пәтерінің супервайзері елдің басты ұлттық тағамын әзірлеу деген атаумен осы рекордты ресми түрде тіркеді. Тайқазанның үлкенін ай, ал ішіндегі ас туралы айтпасам да түсінікті. Ням-ням-ням. Жақсы ойлап тапқан екен ұйымдастырушылар, Қазақтың атын шығаратын мұндай шаралар көбейе берсін. Міне рекорд, Қазақ үшін мақтанамын. Еліміздің отан қорғаушылары қазақстандықтарды Астана күнімен ерекше құттықтады. 550 жауынгер сапқа тұрып, бас қаланың құрылған жылын символмен көрсетіп, логотипін тамаша бейнелеген. Бұл қорғаныс министрлігі ұйымдастырған бірінші шара емес. Осы жылдың мамыр айында ғана жасұландықтар Ұлы Отан соғысының 70 жылдығына орай флешмоб жасаған болатын. Осымен маған берілген уақыт тәмам, сіздермен болған Тор және мен Зарина Ахмет. Аман болайық!